Түркістан облысында 2023 жылы жасөспірімдердің қатысуымен 7 жол көлік оқиғасы тіркелді. Салдарынан 6 жасөспірім әртүрлі дене жарақатын алған. Осындай келеңсіз оқиғалардың алдын алу мақсатында Қаж сервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігі «Абайлаңыз, балалар» акциясын қолға алды. Шараның негізгі мақсаты жазғы демалыстың басталуы қарсаңында балалардың жол көлік жарақаттануының алдын алу, сондай-ақ балаларды көшелер мен жолдарда қауіпсіз жүріп тұруға байланысты дағдыларды нығайту. Қаж сервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің мамандары мен жергілікті полиция қызметкерлері Түлкібас ауданы Сәкен Сифулин атындағы жалпы орта мектепте болды. Мектеп оқушыларымен кездесіп, жасөспірімдерге түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Жадынама таратты. Жолдан өтерде кез келген жерді кесіп өтпей, арнайы жаяу жүргіншілерге арналған жерлерден өтуді міндеттеді. Байқап жүруді тағы бір рет ескертті. Түркістан облысында мектеп оқушыларының қатысымен орын алған жол көлік оқиғалар саны артып отыр. Сол себепті Қаж сервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мекемесі «Абайлаңыз, балалар» акциясы қолға алды. Құрметті оқушылар, жол ережесін қатаң сақтап жүріңіздер.